Өткен жылдың қорытындысы бойынша сыбайлас жемқорлықты қабылдау индексінде Қазақстан 9 саты алға жылжыды. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте сала басшысы мәлімдеді. Қазіргі таңда Қазақстан сыбайлас жемқорлықпен күрес шаралары бойынша 31 балл жинап, әлем елдері арасында 122-ші сатыға жайғасқан. Былтыр сала мамандары 340 мемлекеттік органның қызметіне талдау жүргізген болатын. 2016 жылмен салыстырғанда қоғам дертіне қарсы күрес жұмыстары әлдеқайда оң нәтиже берген. Баспасөз мәслихатында Болат Исақов сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы ұлттық баяндаманы таныстырды. Құжатта жемқорлықпен күресуге арналған шаралар мен негізгі мәселелерді шешу жолдары қарастырылған. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңына сәйкес агенттікпен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы ұлттық баяндама дайындалып, мемлекет басшысының қарауына енгізіліп, оның нәтижесін алды. Қазіргі уақытта Қазақстанның сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегиясын іске асырудың бірінші кезеңі сәтті аяқталды. Үш жылдық кезең ішінде оны іске асырудың алғашқы нәтижелерін бағалау ұлттық баяндаманың бірінші тарауында көрініс тапты.